Даннинг-Крюгер эффектісі не екенін білесіз бе? Белгілі бір салада білімі төмендігінен қате шешім қабылдағанын түсіне алмайтын метакогнитивті бұрмалауға тап болуды Даннинг-Крюгер эффектісі деп атайды. Мұндай бұрмалау оларда өз қабілеті жайында шындықтан алыс, әлдеқайда жоғары пікір қалыптастырады. Ал квалификациясы жоғары адамдар керісінше өзінің қабілетін төмен санауға бейім келеді. Яғни қысқадан нұсқа айтсақ, білімді адамдар өзін аз білемін деп санайды. Ал тәжірибесі аз, білімі төмендер өзін көп білемін деп есептейді. Немесе факт-чекер мысалында келтірсек, тәжірибесі төмен факт-чекер журналист үкімдерді оңды-солды қойып, өзін кез келген ақпаратты тексере аламын деп санайды. Ал тәжірибелі факт-чекер журналист өзінің шама-шарқына қарай әр саланың маманымен кеңес отырып, материалын бірнеше рет тексереді. Мұндай феноменнің болу мүмкін екені туралы гипотезаны 1999 жылы Джастин Крюгер мен Дэвид Даннинг қозғаған. Гипотезада квалификациясы төмен адамдарға келесідей мінез-құлық тән екені туралы айтылды. Олар өз қабілетін тым жоғары бағалайды. Олар басқалардың қабілетін жеткілікті деңгейде бағалай алмайды. Олар өздерінің білімсіздігін толықтай түсінуге қабілеті жетпейді. Оқудан кейін олар өзінің бұрын қандай тәжірибесіз болғанын саналы түрде түсінсе де, шындығындағы білімі өзгермеуі мүмкін. Бірақ жас маман өзін басқалардан білімді, мықты санауы міндетті емес. Ол жай ғана өзі жайлы тым жақсы ойда болуы мүмкін. Алайда білімін тереңдете келе, көрген білгені көбейген сайын, ол бұрын өзінің қаншалықты білімсіз болғанын түсініп, өз-өзін бағалау шкаласы төмендеп кетеді де, уақыт өте қайта бір сарынға келеді.